Кредиттік серіктестіктер құрамына кірушілер көп болса, отандық шаруалардың жеңілдетілген несие алуға мүмкіндігі болады. Кәсібін кеңейтіп, шаруасын дөңгелетіп әкетуге қиындықсыз қол жеткізеді. Ақтөбеде өткен аймақтық конференцияда осы мәселе көтерілді. Онда ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне несие беруде көздейтін проблемалар жан-жақты талқыланды. Сонымен бірге кредиттік серіктестіктерді дамыту стратегиясын құру жайы көтерілді. Мамандардың айтуынша, ірі қожалықтар біріксе шаруаларға несие беру жеңілдейді. Қазір елімізде 170 кредиттік серіктестікке 11 мың тауар өндіруші біріккен. Аграрлық кредиттік корпорацияның мәліметінше олардың 92% қаржыландырылған. Жалпы кредиттік серіктестіктер алғашында мемлекеттен қолдау алып, кейін өз беттерінше жұмыс жасауға тиіс болған. Дегенмен бұл жұмыс әлі баяу жүріп жатыр, дейді мамандар. Бұл жұмыс уақытша болу керектін. Осы жаңағы аяққа тұрғызу жұмыстары біраз болғаннан кейін, бұл кредиттік серіктестер әрі қарай өздері жұмыс істеп кету керектін. Бір, екіншіден, осы пилоттық жобаға қарап, басқа фермерлерді өздері бірігіп, несие серіктестіктерін құру керектін.